Ал Шымкентте тауары түк қалмай өртеніп кеткен саудагерлер шығынды кімнен өтеп аларын білмейді. Ал қазір өрттен кейін сауда орны жинастырылып жатыр. Осындағы кәсіпкерлердің бірі Арман Бейімбет жалпығына 130 миллион теңге болатын тауарын өртке оранды дейді. Үш дүңгіршекте тұрмысқа қажетті заттар мен құрылыс материалын саудалап келген кәсіпкер енді несені қалай төлейтінін білмейді. Өрт кезінде базардағы 10 шақты дүңгіршек түгел жанып кеткен. Барлығы өртеніп түкке жарамай қалды. Іштеген сыртқа шығарып үлгермедік, барлығы ішінде өртеніп кетті. Бутигін соғып береміз деп жатыр, бірақ ішіндегі товарларды енді білмеймін кімнен сұрайтынымыз. Дәлелдеп беру керек деп жатыр, жаңағыдай чек, қағаз бірдеңелерін сұрап жатыр, оның барлығы оның ішінде өртеніп кетті бірақ. Өртке оранған сауда орнының қожайындары болса, шарамсыз дүңгіршектердің орнына жаңасын салып береміз деп уәде етті. Сондай кәсіпкерлер бір жылдан артық жалға алу құнын төлемейді. Сондай бизнес иелеріне қаржылайда көмектесеміз деп сендірді. Ал осы салаға жауапты мамандар болса, кәсіпкерлердің тауарды сақтандырмағанын айтады. Өрттің шығу себебі әлі белгісіз, шығын көлемі анықталып жатыр. Көбісі немқұрайлықпен қарап, сақтандыру жұмыстарын жүргізбеген. Егер сақтандырылған жағдайда, сақтандыру компаниясы толық мысалы шығынды өтеп беру мүмкіндігі болатын еді.